Армыстар құрметті көрермен еферде сауда алаңы бағдарламасы студияда мен диас оразов кasse индексінің акциялары нарығында белсенділіктің төмендеуі жалғасын табуда кasсе үш акцияның бағасы бір пайызға құлдырап тағы үшеуінің бағасы сәл жоғарылады өсу үшін бүгін Қазақ қазақтелеком акциялары бастады компания акциясының құны бір пайызға жуық қымбаттап 23278 тең болды бүгін белгілі болғандай қазақтелеком Телеком жылдың аяғында эспио ға кіруді жоспарлап отыр самұрық қазына мемлекеттік қоры СПО арқылы қазақтелеком акционерлік қоғамның астана халықаралық қаржы орталығы бер жасындағы он пайыздық үлесін сатуды жоспарлап отыр қаржы нарығына келетін болсақ қысқа мерзімді қарыз алу ставкалары бүгін төмендеді мемлекеттік құнды қағаздармен жасалған бір күндік репо операциясының табыстылығы 21 бір базистік пунктке кеміп сегіз бүтін оннан алты ал бір күндік доллар своптары қырық үш базистік пунктке төмендеп жылдық ставкасы сегіз бүтін оннан бес пайызға тең болды валюта нарығында ақш долларының ресми бағамы 48 жоғарылап 188 тенге 47 теңге жеті тиынға теңесті қара алтынды жеткізуге арналған келісімшарттар барреліне 60 доллардан сәл төмен бағада сатылуда бұл өз кезегінде опек тің бас хатшысының мәлімдемесінен байланысты хабарламада сауд арабиясы өзінің мұнай нысандарына жасалған шабуылдан кейін мұнай өндірісін толық қалпына келтіруге қол жеткізген айтылады сонымен қатар энергетикалық нарықтың қатысушылары әлемдік экономиканың бәсеңдеу жағдайында шамадан тыс ұсыныстың артуынан қорқуда қытайдың өндіріс секторында іскерлік белсенділіктің көрсеткіші қыркүйек айында күткен нәтижеден де асып түсті алайда индекстер қызыл аймақта қалды алтын өз позициясын жоғалту үстінде Тамзайның басында бір троя трой унциясы үшін 1470 доллар деңгейіне қайта оралды Сауда қорытынсы бойынша биржа орташа бағам 388 теңге 49 тиын. Сауда көлемі 40%-ға төмендеп 252 миллион долларға теңесті. Ресей валютасының орташа бағамы 5 тенге 98 тиынға дейін төмендеді. Сіздер мен ферзі болған саудалаң бағдарламасы келесі кездескенше сау болыңыздар.